Мұнайдың мұңын бастан кешіп жатқандар бүгін таң ала кеуімде еңсе тіктеді. Яки, екі жылдан бері біртіндеп құнын жоғалтқан қара алтын бағасы аяқ асты өсті. Және аз емес, әп дегенде 5%-ға бірақ шарықтап шықты. Брент бареліне $48.89 сатылды. Содан болар, тал түске дейін Лондон және Нью-Йорктегі тауар биржаларында мұнай бағасы қызды, мұнай саудасы қызды. Тіптен Сауд Арабиясы Еуропаға қара алтынды пайыздық жеңілдікпен сататындарын мәлімдеп үлгерді. Төрт тәуліктен қатарынан төмендеген мұнай бағасының күрт көтерілгеніне төрткүл дүние қатты қуанғанымен сарапшылар қара алтын бағасы бареліне бұрынғыдай $100-ға енді ешқашан сатылмайтынын шегелеп айтты. Болмашы өскен баға сарапшылардан бөлек ең ірі инвесторларды қатты қуантпады. Өйткені өндірушілер қанша айтса да қара алтын өндіруге қаражат салған бірі жоқ бүгін. Яки олар тұрақсыз бағадан қорқады әлі.